Я құрметті телекөрермен, дәл осында өлеткен әннен кейін біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгін өтте керемет мерекелер тоғысқан күн, өйткені бүгін полиция қызметкерлері күні. Мерекеге орай, дәл қазір қонақжай студиямызға келіп жайғасқан қонақтар бар екен, мен таныстырып өтейін. Венера Омарғазиева, Шымкент қалалық полиция департаменті, жергілікті полиция қызметі басқармасы, әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау тобының аға инспекторы. Сонымен қатар Ақмарал Төреханқызы, жалпы Еңбекші аудандық полиция басқармасының әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау тобының инспекторы. Қош келдіңіздер. Қайырлы күн. Қалдарыңыз қалай? Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Өте. Сіздерге студиямыз жаңнап кетті ғой, қыз-келіншектердің отырғаны қандай күшті, иә, студияда. Жалпы бүгін 23 маусым қазақ полициясының күні. Мереке, сіздер үшін мереке, біз үшін мереке. Мерекені қалай атап өтесіздер? Өздеріңізде қандай шаралар жасайсыздар? Бұл жылы қазақ полициясына 30 жыл толып отыр. Осы мерекеге сәйкес біздің өзіміздің жаңағы департаментте әртүрлі шаралар болады. Мерекелік құттықтау болады, мерекелік саптық тізім болады, марапаттау, концерт болады мерекелік. Одан кейін өз жұмысымызға кірсеміз күнделікті. Керемет, яғни концерт түрлі тойлайды екен сіздер ғой шындап айтқан кезде, қарапайым сізбен айтқан кезде. Тамаша, жалпы жыл басынан бері өздеріңіздің бөлімшелеріңіз бойынша, әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау бойынша қандай бір белді, бір керемет іс-шаралар өтіп жатыр, қандай алдын алу іс-шаралар өтіп жатыр? Бізде осы ағымдағы жылдың 13-ші және 21-ші маусым аралығында отбасындағы зорлық-зомбылыққа жол жоқ акциясы өтті. Сол акцияда біршама жұмыстар жүргізілді. Бұқаралық ақпараттар құралдар арқылы көптеген жерлерге жарияланды. Жұмысымыз тұрмыста зорлық-зомбылық көрген әйелдердің бәрі хабардар деп ойлаймын. Қазіргі таңда қай жерге бару керек, қай жерге шағымдану керек, оның бәрін түсіндіріп өттік. Одан да бөлек, акциядан да бөлек, бізде жаңағы ұйымдарға, жаңа көпшілік шоғырланатын жерлерге бар, жадынамалар таратамыз. Әйелдер сондай қиын кезге түскен кезде қайқа бару көрек екен, хабардар етіп жүреміз. Бұл біздің жұмысымыз, және көмек беріп отырамыз. Тамаша. Жалпы дәл қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тікелей эфирге қосып жіберсе. Қайырлы күн, сізді тыңдап тұрмыз. Тікелей эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба? Қайырлы таң. Мынау бүгінгі мейраммен құттықтап өтейін дедім. Әңгіме қазір әдемі болып отырсыз, әдемі жүргізіп отырсыз. Рахмет. Қайырлы таң. Мен мына полицияға қояр деп сұрағым бар еді, соған нақты жауап берсе. Мынау менің көлігім 2019 жылы, 3 жыл болды. Бірақ көп полициялар біледі да, біреу 5 жыл техомоторға өтіп кет, біреулер техомоторға 5 жылға дейін өтпейді дейді. Екінші сұрағым, машина, мен водительмін да, постоянно артымызда англия тұрады, анау видеокамерамен қарап жүр, сол қанша заңды, нөмірлерға тексеріп барып қосады, сол заңға нақты жауап беріңізші. Иә, сұрағыңыз түсінікті, алайда біз ескерте кетейік, бүгін мереке, бүгін атаулы күн. Мерекеге байланысты біз қыз-келіншектерді шақырған болатынбыз, яғни бұл кісілердің бөлімі де сіздерге қатысы жоқ болуы мүмкін, яғни әйелдерге, әйелдердің отбасыдағы зорлық-зомбылық тақырыбы бойынша сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Алайда көлік тақырыбына жауап бере аласыздар ма? Көліктегі қатысы жоқ па әлде? Біздің салаға, иә, біздің сала, біз полиция қызметкеріміз, алайда біздің саламыз бөлек, ол әкімшілік полиция қызметі саласына байланысты сұрақтар деп ойлаймын. Алайда енді жаңағы айтып жатыр ғой, жаңағы көлігінің артынан аңдып жүреді деп, енді ол қаншалықты заңды деп айтып жатыр ғой. Полиция қызметкерлері енді әрдайым заң тұрғысында өз жұмысын атқарады. Бұл сұрақ бойынша әкімшілік полиция қызметіне сұрақтарын жолдаса болады жазбаша түрде.
Яна, жедел жерлер бар ма осы сұрақтар жолдайтын? Телефон номерлер, деген сияқты? Мекен жай бойынша сол ауданға байланысты. Иә, ауданына байланысты. Жазбаша түрде жолдауына болады, болмаса интернет арқылы жаңағы қазір кезде жолдауға болады. Электронды түрде. Электронды нұсқада, иә, нұсқада жолдауға болады. Яғни құлағыңызға алтын сырға міндетті түрде өзіңіздің ауданға қарасты мекенге барып, өзіңіздің сұрағыңызды жазбаша түрде жолдап, жауабыңызды аласыз дегіміз келеді. Алдағы уақыттарда міндетті түрде тағы да қызметкерлерін шақыруға міндетті түрде тырысамыз. Полиция қызметкерлерін сіздердің сұрақтарыңызды толыққанды қанағаттандыру үшін. Түсінікті, жалпы келесі сауалымызға өте берейік. Қыз балаларда дәл осы полиция саласында қызмет ету қиын емес пе? Өзіндік, иә, қыз балдарға дұрыс айтасыз. Қыз балдарға өзіндік қиыншылық туғызып жатады. Көп енді қыз баланың үйде ана қызметте қызметкер дегенде үйге барғанда өз қызметін атқаруға уақытылы баруға, мысалы бала шағаның қамын жасау керек, өмірлік жолдасының жағдайын жасау керек деген сияқты, оның барлығы әрине әйел адам үшін бұл саланы қатар алып жүру кішкене қиындық туғызатын, ол рас, енді оны жасыра алмаймыз. Өте негізі бұл сала полиция жалпы жаңағы дәрігерлер және журналистердің өмір жолы қиын секілді, менің көз қарасыма оған бір ер азаматқа тән қасиеті бар адамдар болмаса, қыз балалар, нәзік жандылар тез сынып кететін сыңайлы, иә. Оның үстіне өздеріңіздің қызмет етіп салып жатқан салаларыңыз да өте қиын. Алдағы уақытта жалпы өздеріңізде қандай жоспар бар дәл осы сала бойынша, жаңағыдай отбасылық зорлық зомбылықты тоқтату үшін қандай іс-шаралар алдағы уақытта ұйымдастыру жоспарланып жатыр? Алдағы уақытта енді жұмыстар барынша жүргізіліп жатыр, оны да алдын келешекте де ол жұмыстар жасалынады. Қазіргі таңда әйелдерге көптеген мүмкіншіліктер, көмектер бар. Жаңағы дағдарыс орталықтары ашылып жатыр, бұрын ондай орталықтар жоқтығын, соны әр жерге хат жазып, мемлекет тарапынан берілді дағдарыс орталықтары. Жаңа үйінде зорлық зомбылық көрген қыз келіншектер сол жаққа барып жаңағы тұруына болады, балдарымен болсын, өзі болсын, сол сияқты алдыға келе жатыр. Зорлық зомбылық көрген әйелдерге көптеген көмек бар қазір. Сондай ақ жұмыссыз әйелдерге де көмек бар, оқытады, жаңағы шаштараз дейді. Адрес қандай ол жердің? Республика даңғылында бар, және Алпысбаев көшесінде самғау дағдарыс орталығы және көмек дағдарыс орталығы. Негізі бұл мысалы айтып жатырмыз ғой, зорлық зомбылық көрген әйел өзінің тұрғылықты мекен жай бойынша шағымдануына болады. Ары қарай біз арызын алып жаңағы дағдарыс орталығына орналастырамыз, көмегіміз тигіземіз. Былайша айтқанда ең бірінші ол бізге келіп шағымдану керек. Түсінікті. Қазіргі таңда енді шағымданушылар саны көп па? Бізде енді Еңбекші ауданы бойынша 5 айдың қорытындысымен 498 әйел тіркелінді. Жаңағы отбасында зорлық зомбылық көрген әйелдер. Олармен енді жұмыс жасадық, күйеуіне қорғау нұсқамасы толтырылды, сотқа да жіберіліп жатыр, барынша көмек көрсетіліп жатыр. Түсінікті. Сіздерде арнайы осындай зорлық зомбылыққа байланысты тек қана жаңағы өзіңіз атап өткен орталықтарға, одан кейін өздеріңізге келіп жүгіне алады, ал әлеуметтік желілерде арнайы аккаунттар бар ма, я болмаса қандай да бір қосымшалар, я болмаса телефон номерлер бар ма, хабарласып өздерінің өтініштерін айта алатындай? Әрине бар. Қазір енді қазіргі заманда интернеттің дамыған кезде толық айта аламыз. Интернетке мысалы кейбір әйелдерімізге шалғайда орналасқан жаңағы қаладан кішкене қашықта орналасқан мысалы әйелдерге мысалы кейде жетпей қалуы мүмкін, кейбіреулер ақпарат ала алмай қалуы мүмкін. Қазір кезде интернетте терсе мысалы сұрақтарын қойса, қай жерде дағдарыс орталықтары бар мысалы, әйелдерге қандай көмек беру орталықтары бар, оның барлығы тізімі шығады. Сонымен қоса мысалы былтыр заң талабы деген қоғамдық қор болған, сол қордың көмегімен, солардың бастамасымен
мобильдік қосымша қосылған. MeToo деген. MeToo. MeToo. MeToo деген. MeToo. Иә, сол жерде сондай қиын жағдайға кездескенде қандай іс-әрекет жасау керек, яғни іс-әрекеттету алгоритмі. Сондай көрсетілген, мысалы, оның парақшалары бар, кірген кезде көрініп тұрады барлығы. И жаңа дағдарыс орталықтарының адрестері, онымен қоса жаңаға, одан да басқа қоғамдық қорлар бар, әйелдермен жұмыс жасайтын қазір бір қаншама, олардың да мекен жайлары, сонымен қоса қазіргі полиция қызметкерлерінің, әйелдермен жұмыс жасайтын полиция қызметкерлерінің аты жөні, ұялы телефондар барлығы көрсетілген сол жерде. Тағы қосымша айтқым келеді, осы сәтті пайдаланып, қандай да мысалы қиын жағдайға кездескен кезде әйелдерге кеңес берер едім, шағымдануға қорықпау керек. Шағымданса, мысалы, қандай да бір заң жүзінде шешім қабылданады. Көп кезде, мысалы, қоғамдық резонанстар туып жатады ғой, мысалы, ешқандай жұмыс жасалынған жоқ, ешқандай көмек болған жоқ, заң тарапынан жаңағы қалай жазаланбады деген сияқты. Қазақстан Республикасының тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы профилактикасы туралы заңы бар. Сол заңға сәйкес полиция қызметкерлері жұмыс атқарады. Ол жерде мысалы әйел адам бірінші арызданып келген кезде қорғау нұсқамасы шығарылады. Қорғау нұсқама дегеніміз, осыны енді түсіндіре кетейін. Қорғау нұсқама дегеніміз 30 тәулікке жаңағы күдіктіні немесе агрессорды 30 тәулікке есепке алады. Қорғау нұсқама шығарылады, яғни қорғау мақсатында профилактикалық жұмыстар жүргізіледі. Егер де әйел адамда дене жарақаты, дене жарақаты немесе басқа да бір жағдайлар болса, сот медициналық сараптама тағайындалады. Сол сот медициналық сараптама нәтижесінде әкімшілік немесе қылмыстық іс болып, ары қарай жүргізіледі. Яғни 30 күн ішінде агрессор міндетті түрде бақылауға алынып, оның іс-әрекетіне анықтама жасалынады, иә? Түсінікті, да? Егер кез келген жағдайда жаңағы MeToo қосымшасын тартып, я болмаса әлеуметтік Google желісіне кірсеңіздер, дағдарыс орталықтарының мекенжайларының жедел желілерін таба аласыздар. Міндетті түрде кез келген жағдайда отбасыңыздан қорылып көп жатсаңыз, міндетті түрде хабарласыңыз дегіміз келеді. Міндетті түрде әйел азаматтары, нәзік жандылар, өздерінің нәзіктігін сақтап, ондай жаман өмірге лайық емес дегіміз келеді. Жалпы енді осы салада жүріп енді түрлі тағдырлар мен жолыққан шығарсыздар. Өздеріңіздің жаңағыдай ең қуанышты сәттеріңізді айтып өтсеңіздер. Мәселен, бір істі жеңіп, я болмаса бір әйелді сондай бір қиын сәттен суырып алған кездеріңіз, бір қызықты, өте бір қуанышты болған бір сәттеріңізбен бөліссеңіздер. Ондай жағдай әртүрлі жағдайға кездесеміз, иә, қызмет атқару барысында. Мысалы, әйел адам көніп отыра береді, мысалы, көп жағдайда үй болып кетейін, шаңырағымды бұзбайын, ел жұртқа жаңағы әңгіме болмайын деген сияқты. Балдарымның енді жаңағы несін бұзбайын, балама әке керек, толық отбасы керек деген сияқты. Бірақ кей кездері біз ондай жағдайда әйел адамды біз ол отбасыдан шығаруға тырысамыз. Өйткені әйел адамға ондай жағдайда әйел адам бірінші кезекте күйзеліске ұшырайды, өте қатты өзін өте төмен дәрежеде сезіне бастайды әйел адам. Сондай кездері біз болған ондай жағдай, әйел адамды күйеуінен жасырып, үйінен кәдімгі алып қашқан сияқты қылып алып шыққан кездер болған. Артымыздан мысалы ол жаңағы жолдасы қуып, біздің үстімізден ар жазып, мысалы біз әйелімді заңсыз алып кетті деген сияқты. Ол әйелдерді мысалы біз дағдарыс орталықтарына апаруға тырысамыз, болмаса жаңағы бақытты отбасы деген орталығымыз бар. Ол жерде толық отбасымен жұмыс жасайды. Ол орталық жаңағы әлеуметтік қамсыздандыру және басқармасына қарасты. Ол жерде бүкіл жағдай қарастырылған,
тек қана әйелмен ғана жұмыс істемейді ол жерде. Толық отбасымен, ер адаммен де жұмыс істейді, балдармен де жұмыс істейді. Бірінші кезекте, ондай кезде бала, жасөспірім балдар зардап шегуші болып табылады. Балдармен, мысал, дефектолог мамандар, логопед мамандар, психолог мамандар жұмыс атқарады. Сол сияқты, ер адаммен де сол психолог, социологтар бар, юристтер, заң мамандар бар. Қандай қай жерге бар арыздану керек, қандай әрекет жасау керек, барлығы түсіндіріледі. Социолог мамандар қандай мемлекет тарапынан көмектер, яғни жаңағы АСП, болмаса жұмыссыздық мәселесін шешу бойынша жұмыстар атқарады. Мен дағдарыс орталығында кейбір әйелдеріміз үйлерінен қашып шыққан кезде қайда барарларын білмейді, барар жері болмайды. Сал кейгізде бізге түнде де хабарласып жатады, мен барар жерім жоқ деп. Бала шағасы мен үйінен қашып шыққан кезде біз күндемей-түндемей ол кісілерді алып, барып орналастырамыз. Кейгіздер енді қазір кезде қала менен облыс боп біз бөліндік қой. Кейгізде облыстан келіп жатады бізге, Түркістан облысынан үйлерінен қашып келіп жатады. Ол әйелдерді де, мысалы, күтіп алып, орналастырамыз орталықтарға. Ол орталықта толық көмек алады. Сонымен қатар, 6 айға дейін сол жерде тұрақтауына болады. Тек қана тұрақтап қоймайды. Жұмысқа орналастыр, жұмысын жасауына да болады, мысалы, барып келіп. Балдарын балабақшаға орналастырады, мектепке орналастырады. Яғни әйелге жан жақты көмек жасалынады өзіне келу үшін, яғни реабилитациядан өту үшін. Бұл мемлекет тарапынан жасалынып отқан бір үлкен көмек деп ойлаймын мен әйелдерге жасалынып жатқан. Керемет. Әйел адамдарға егер қиындық көрген жағдайда барлық жағдай жасалып қойған екен, мен өзім таңғалып отырмын, өйткені қазіргі таңда бізде барлығы дамып, осындай бір жоғары дәрежеге жеткеннің көрінісі шығар, иә, бәлкім осы. Келесі сұрағымды Ақмарал ханым өзіңізге қойғалы отырмын. Жалпы мына бір күндік өміріңізді айтып берсеңіз, бір күндік жұмыс барысыңыз, таңда тұрамын деген сияқты бір қандай бір іс-шаралар болады бір күндік полиция қызметкерінің? Жұмысқа келгеннен кейін мен жаңағы сводка дейміз ғой, кеше не өткенін қараймын, әйелдерге қатысты қылмыс болсын, құқық бұзушылық болсын. Мысалы, 102-ге хабарласқан хабарламаларды қараймын да. Жаңа отбасылық жағдай зорлық-зомбылық көрген шағымдар болса, жаңағы сол мекенжай бойынша учаскелік полиция инспекторымен бірге барамыз. Жаңа әйелмен профилактикалық жұмыстар жүргіземіз. Арызы болса, арызын жазады. Көбінесе әйелдер арыз жазудан бас тартады. Жай маған күйеуіммен сөйлесіп беріңіздерші, осындай болатыр деп жаңағы ауызша айтатын жағдайлар өте көп. Көбінесе сол 102-ге хабарласқаннан кейін ол автоматты түрде тіркелінеді ғой, содан кейін бізде саны көп болып тұр. Ал былайша келгенде арыз жазатын қыз-келіншектер аз. Аз деп те айта алмаймын, бірақ қоңырау түскеннен кемдеу да. Сол әйелмен жұмыс жасаймыз, жаңа учаскелік полиция инспекторы қорғау нұсқамасын алады күйеуіне қатысты, 30 күн мерзімге жаңағы бақылауда болады күйеуі. Егер арыз жазбайтын болса, оған біз ештеңе жасай алмаймыз, тек профилактикалық жұмыстар жүргізіп күйеуімен әңгімелесіп жаңа қайталанбауын сұрап, жаңа заңды түсіндіріп, егер тағы жасайтын болса қандай шара қолданылатын бәрін түсіндіріп кетеміз. Сондай қылмыстар болып жатады, өзіне өзі қол жұмсау фактілері де бар бізде әйел азаматтарымен. Солардың мекенжайы бойынша больницада осы больницаға барып жаңағы түсініктемесін алып, неге ондай жағдайға барғаны бойынша анықтама жазамыз. Қылмыстар бойынша қызметтік тексеру, енді ол жұмыс бабы оның бәрі. Ал былайша жалпақ түрмен айтқанда біз тек осы зардап шеккен әйелдермен жұмыс жасап көмектесуге тырысамыз күнделікті. Күнделікті.
Тамаша. Жалпы, бүгінгі мереке баршамызда құтты болсын. Дәл қазір енді өздеріңіздің әріптестеріңізді сіздер тамашалап отыру мүмкін. Сол себептен де өздеріңіздің әріптестеріңізді барша жалпы Қазақстан халқына, оңтүстік өңіріне таңға тілектеріңізді, құттықтауларыңызды жолдасаңыздар болады. Мархабат. Осы сәтті пайдаланып, Қазақстан Республикасының бүкіл полиция қызметкерлерін шын жүректен құттықтаймын. Еңбектеріңізде сәттілік, жемісті болсын, отбасыларыңызда амандық. Сол ойлаған армандары орындала берсін әрбір полиция қызметкерінің. Ақмарал ханым. Және де қосып өтетінім денсаулық ең бастысы, және төзімділік тілер едім бәрімізге. Сол атқарып отқан жұмысымызды адал жасап, үстіп, жылдан жылға үстіп, полиция күніміз тойлап жүре берейік деп тілегім келеді. Сіздерге де келген аяқтарыңызға гүл бітсін. Алтын уақыттарыңыз бөліп келгендеріңіз үшін алғысымыз шексіз. Әйелдердің құқықтарын қорғап, осылай жанашыр болып жүре беріңіздер дегіміз келеді. Ал құрметті телекөрермен, арнамыздан ауыспаңыздар. Сіздерге ұсынар қызықты жаңалықтарымыз әлі де көп. Сол себептен де келесі кезекте әуелеткен әсем әнге береміз.